Сәлем, достар, баршаларыңызға! Бүгін сіздерге пенсионный взносы работодатель 2024-тен 1 январьдан бастап қосылған төлем түрі, яғни соған қате кетіп қалған ақшаларыңызды возврат жасауға болады eGov арқылы. Бүгін сол туралы айтатын боламын. Бұл видео сіздерге пайдалы болады деп ойлаймын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетіңіздер. Алдын ала сіздерге үлкен рахмет. Алда сіздермен көптеген пайдалы видеолар бөлісетін боламын. Ең алдымен сіздерге керегі жаңағыдай төлеген чектеріңіз керек болады және ЭЦП ключтарыңыз керек болады. Чекті алдын ала ашып, дайындап қоясыздар. Каспиймен төлесе, Каспиймен және де басқа банктермен төлесе, сол чекті алдын ала алып, дайындап қоясыздар және ЭЦПларыңызбен осылай eGov порталына кіретін боласыздар. «Выбрать сертификат» дегенді басасыздар. Гуглға eGov kz деп жазсаңыздар, сіздерге eGovтың басты бет шығарып береді. Енді осылай ЭЦП ключтарыңызды таңдап, «Выбрать сертификат» деп таңдап, eGov порталына кіретін боламыз. Міне, кірген кезде осылай сіздерге басты бет шығады. Осы жердегі «Социальное обеспечение» деген бөлімге кіретін боламыз. Міне, кірген кезде сіздерге осылай басты бет шығады. «Показать все» дегенді басасыздар және мына жерде «Возврат ошибочных зачислениях сумм обязательных пенсионный взнос и пени» деп тұр, осыған кіресіздер. «ОПВР пенсионные взносы работодатель» дегенде де осылай кіресіздер. «Заказать услугу онлайнды» басасыздар. Сосын сіздерге осылай төрт шаг шығарып береді. Сіздерде бірінші шагта данныйларыңыз шығып тұрады. Ең бірінші бұл жерге «Контактный номер» деп тұр, осы жерге телефон номеріңізді жазасыздар. Одан кейін email почталарыңызды жазасыздар, оларды міндетті түрде жазу керек, иә. Одан кейін «Выбирать область и город» деген жерге ақша қай жерден түсті, сол облыстарыңызды, қалаларыңызды таңдайсыздар осы жерде. Келесіде сіздер БИК деген жерге, банк БИК деп тұр, сол жерге қандай банкпен төлем жасадыңыздар, соны осы жерге жазасыздар. «Поиск» дегенге банктің атын жазып аласыздар. Бізге Каспий банкпен төледі, міне, осылай Каспийді белгілеймін. Одан кейін «ИИК банк работодателя» деген жерге жаңағы чекті ашасыздар. Чекте KZ деп басталатын банк счет номерін алып, осы жерге копировать, вставить етесіздер. Міне, осы жерде «Счет» деген жерге KZ деп басталатынды копировать етесіздер де, осы «ИИК банк работодателя» деген жерге вставить етесіздер. Енді келесі «Номер платежного документа» деген, оны да неден аласыздар? Чектен аласыздар. Чекті ашасыздар, сол жерде «Номер» деген тұрады. Міне, мына жерде, осы жерде «Платежный номер» деп тұрады. Сол номерді тағы да копировать етесіздер де, жаңағы eGov-қа апарып, вставить ете саласыздар. Одан кейін бізде «Номер» деген жерге номер жазасыздар. «Дата» деген жерге қай күні, қандай айда және қандай жылы, қаншасыншы жылы перевод жасалды, сол жерге датасын жазасыздар. Қай күні төледіңіздер ОПВР-ге, соны жазасыздар. Оны да жаңағыдай чектен көріп алсаңыздар болады. Одан кейін «Референс номер» дегенді чектен аласыздар. Чекте «Референс» деп тұрады, соны копировать етіп аласыздар да, жаңа жаққа вставить ете саласыздар. Барлығын болғаннан кейін «Проверить» дейсіздер. Астында «Проверить» деп тұрады. Барлығы дұрыс болып толтырылса, «Проверить»тен өтесіздер. Міне, осылай екінші шагқа өткізеді сіздерді. Осы жерде сіздердің төлеген суммаларыңыздың барлығы шығып тұрады. Қайтаратын суммаңызды таңдап аласыздар, қате кеткен. Сосын соны «Выбрать» дейсіздер. Сосын осы жерде «Причина возврата» деген жерге «Ошибочный» дейсіздер. Ең соңында төменге қарай түссеңіздер, қате төленген сумманы жазасыздар. Одан кейін причинасын белгілеп болғаннан кейін «Возвращенная сумма» деген жерге қайтаратын суммаларыңызды жазасыздар. Одан кейін «Отправить на согласование» дейсіздер. Үшінші шаг қа сіздерді өткізеді. Одан кейін ЭЦП ключ тарыңызбен қол қойып, төртінші шаг қа өтесіздер. Төртінші шаг та сіздер «Обновить статус» дейсіздер. Ол обновить етілгеннен кейін жоғарыға көтересіздер, «Подтвердить» шығады. Соны подтвердить етіп, ЭЦП ключ пен тағы да қол қойып жібересіздер. Жіберген заявка ларыңыз входящий бөлімде көрініп тұрады барлығы.